Армстер, Хадермен Жанкерлер, Сетанта Казахстан телеарнасында Сетанта Пролик деп аталатын ұлттық чемпионат бұл киберфутболдан. Сетанта Казахстан телеарнасының ұйымдастырылуымен еліміздің тарихында бірінші рет орын алып отыр. Біз сіздермен дәл қазір Ювентус пен Интер арасындағы кездесуді тамашалайтын боламыз. Бұл өскемендік Кирилл Иванов және оның қарсыласы петропавлдық Ильдар Кульчманов арасындағы кездесу болмақ. Дәл қазір көз алдарыңызда екі спортшының биылға пролигтағы статистикасы болды. Ал дәл қазір біз бұл матчты бастайтын боламыз. Шындығында да қазақстандық жанкүйерлер үшін бұл тарихи сәт екендігі айтпаса да түсінікті. Ал бұл матч барысында сіздер үшін қызмет жасайтын комментаторлар мен Ержан Кошқынбаев және әріптесім Ринат Алтайбаев. Всем тем, кто к нам присоединился, говорим здравствуйте, добро пожаловать на первую трансляцию киберфутбола. Очень рады, что наконец-то стартовал этот первый национальный турнир Сетанта Pro League. Он называется, и охватывает он все регионы Казахстана, что нас очень-очень радует. Сразу же с места в карьер тур номер один и Ювентус против Интера. Первая же атака с неточным ударом. Быстренько в двух словах расскажу, что такое Сетанта Pro League. Это 16 лучших клубов Европы, которые были присвоены 16 городам Казахстана. И, соответственно, у нас на протяжении 30 туров будет идти серьезная борьба. И в конце мы узнаем первого киберфутбольного чемпиона Казахстана. Кто это будет, я не берусь сейчас прогнозировать, потому что очень серьезный состав участников, очень серьезная борьба нас ожидает. Ну и в рамках первого тура 8 игр. Соответственно, начинают Ювентус и Интер. Вот такое вот итальянское противостояние у нас случилось благодаря жеребьевке, которая прошла в рамках программы «Фунт футбола». Наши коллеги Айбек Алдабергенов и Дмитрий Мостовой вытаскивали карточки и присваивали, соответственно, название клубов городам. Вот Кирилл Иванов из Оскимена получил шанс почувствовать себя не кем-нибудь, а Максимилиано Аллегри. А Ильдар из Петропавловска, соответственно, получил роль Лучано Спалетти. Вот первый гол у нас забивается. Так вот, по ходу у нас забивает Эдер. Я қадырмен жанкерлер, біз көзді ашып жұмғанша алғашқы голды да тамашылап отырмыз. Бұл Интер командасы, есеп ашқан олардың сапындағы Эдер. Және өздеріңізге белгілі петропавлдық Ильдар Кульчмановтың жетістігі екендігі айтпаса да түсінікті. Шындығында да бұл жігіттерді біз Алматыда өткен киберфутболдан өткен жарыста көрген болатынбыз. Әрқайсысы өз аймақтарынан келген үздік спортшылар екендігін сол бір бәсеке барысында анықтап берген еді. Ал қазір біз қарап отырғанымыздай дәл қазіргі сәтте реалды футболда Италия чемпионатында көш бастап тұрған ұжымдардың бірі Интер командасының қазірде ойын басымдығына ие болып тұрғандығын көріп отырмыз. Және олардың кезекті шабуылдары және қақпаның алдында жеткенімен Ильдар ары қарай шешуші соққыны орындап үлгерген жоқ. Ал енді біз Ювентус командасының жауабы қандай болатындығын байқап көрейік. Жалпы бір тайм 6 минутқа созылатындығын айта кетуіміз керек. Және бұл аралықта көп нәрсені үлгеру керек. Қазір Ювентустың шабуылы қақпаның алдында қарбаласқан сәт, бірақ Кирилл Иванов был шабулдан ешқандай нәтиже шығара алмады. Ну и расскажу я немножечко об авторе первого гола в истории Сетанта Pro League, об Ильдаре Кульчманове, которому 27 лет, он представляет Петропавловск и играет в FIFA 2014 года. Ну, на таком серьезном уровне. И за это время успел поездить по стране, выиграть более 50 турниров. Еще один гол влетает в ворота Кирилла Иванова. Вот так вот Ильдар Кульчманов празднует второй свой мяч с помощью углового флажка. Жоу Марио отличился, вывел Интер на новый уровень. 0-2 у нас таким образом к 20-й минуте этого киберфутбольного противостояния. Вновь пропускает Буффон. И посмотрим, как это было. Да, чуть запоздал с прыжком. Ну и удар был, конечно, с убойной позиции. Здесь Жоу Марио обязан был забивать. И 10-й номер Интера делает свое дело. И закончу я рассказ об Ильдаре. Он играет с 2014 года. Выиграл более 50 турниров. Соответственно, приезжал и на Сетанта Кап в прошлом году. Тоже показал себя как довольно серьезный киберспортсмен.
Ну и скажу сразу, что попался итальянский клуб Эльдаро. На самом деле он поклонник Бундеслиги, болеет за Боруссию Дортмунд и мечтает когда-нибудь оказаться на матче своей любимой команды. Надеемся, что участие в Сетанта Про Лиг ему поможет в достижении его мечты. Я дәл солай, қазір әртесімізге бұл матчқа қатысушыларды аздап таныстырып өттал. Мен Сетанта Қазақстан телеарнасы неліктен бұл киберфутболды таңдап осылайша сіздердің назарларыңызға ұсынып жатқандығы туралы аз кем мәлімет бере кетсем, дәл қазіргі сәтте өздеріңізге белгілі. Киберспорт, міне қазір Ювентустың шабуылы, бірақ өздеріңіз көріп отырғандай, олардың, қазір Жоау Марияны көрсетуде, бұл алдында гол соққан жігіт, ал мына бір жерде өздеріңіз көргендей Гонсало Игуаинның соққысы қақпаның бағанасына тиіп кейін қайтқандығын көрдік. Жалпы киберспорт бұл әлемдік трендке айналған түр, өйткені әлем бойынша қазіргі сәттерде тек қана киберфутболдан емес, FIFA 18 емес, басқа да спорт түрлерінен етек жая дамып келе жатқан спорт түрлерінің бірі екендігін айта кетуіміз керек. Бұл ретте Сетанта Қазақстан телеарнасы да ел киберспортының пионері ретінде осындай алғашқы бастаманы жасап отыр. Және мұнымен біз еліміздің киберспортына алғашқы жолды салдық деп айтуымызға толық негіз бар. Қазір Интер командасы елдардың жетелеуімен тағы бір шабуылға шығуда. Жалпы шын футболда бұл екі команда арасында ойын бірінші таймның өзінде 0-2-мен Интердің пайдасына шешіліп тұра ма жоқ па, оны мен дәл қазір айта алмаймын. Бір анығы сол, бұл кездесу барысында тактиканы дұрыс таңдаған және ойыншыларды дұрыс құраған Елдар қазір қарсыласына қарағанда оқ бойы озық тұрғандығын көріп отырмыз. Әйтсе де Кирилл Иванов та өздеріңіз көріп отырғандай намысқа тырыса жүріп қазір бірнеше қауіпті шабуылдар ұйымдастырды, бірақ шешуші сәттерде бұл жігіттің жолы болмай жатыр. Әйтсе де айта кетуіміз керек, бұл чемпионаттың бірінші туры, сондықтан алдағы сәттерде біз өте қызықты матчтарды көреміз. Бұл ретте Кирилл Ивановтың өзі бар шеберлігін ортаға салатын сәтте келетін болады. Әзірге оның командасының әдемі шабуылдарының бірі, және біз жауап голын көрдік. 1-2 Ювентус командасы есеп айырмасын қысқартты. Вы знаете, нам с вами очень повезло, потому что в рамках серии А Ювентус с Интером совсем недавно, в декабре 2017 года, сыграли 0-0. Сейчас у нас уже три мяча забиты, это только первый тайм из двух возможных. И поздравляем мы Кирилла Иванова с тем, что его клуб и Миролем Пьянич первый мяч в его истории, в его киберфутбольной истории в рамках турнира Сетанта Про Лиг забивает. Ну что ж, близится у нас к завершению тайм номер один. Ювентус ведет, Интер ведет со счетом 1-2. И, соответственно, есть возможность у Ювентус еще гол сотворить. Сейчас Матьюди, пас на Игуаина. И можно здесь Куадрадо в итоге передачу еще одну сотворить. Мне казалось, что Куадрадо будет сам пробивать. Но позиция показалась Кириллу не очень выверенной. Поэтому он решил еще раз сыграть через передачу. Пару слов о Кирилле Иванове, который у нас представляет Усть-Каменогорск. Работает он на автосборочном заводе и долгое время он занимался футболом. В итоге, когда в 19 лет у него стал выбор продолжать свое футбольное образование или же отправляться на учебу в вуз, он выбрал вуз и, соответственно, на своей возможной карьере профессионального футболиста поставил крест. Но зато всерьез увлекся он киберфутболом, играет в FIFA 2004 года и, соответственно, по его словам, приблизился к уровню такого среднего киберспортсмена только в 17 году, когда, точнее, в 16-м, когда вышла FIFA 17. Ну что ж, первый тайм у нас пролетел вот так вот быстро, и мы делаем небольшую паузу. Сонымен екінші тайм Ювентус пен Интер арасындағы матч, Интер командасы 1-2 есебімен алда тұрғандығын айта кетуіміз керек. Ал Кирилл Ивановтың Ювентусына екінші таймда біраз тер төгуі қажет. Өйткені Юве ол соңғы кездері Италия чемпионатында талассыз көш бастап жүрген
командалардың бірекендігі белгілі, бірақ бұл киберфутбол, ол киберфутболда барлығы болады. Біз үздік деген Европаның 16 клубын жинадық, қазір қараңыздар, Интер командасының әдемі шабуылы, бірақ өздеріңіз көріп отырғандай, бұл жерде Ильдар Кульчманов өзінде бар мүмкіндікті пайдалана алған жоқ, әйтсе ол командасымен ары қарай да шабуылдайтын болады. Біз Европаның мықты деген 5 чемпионатынан үздік командаларды таңдап алдық, әр команданың өкілдерінде, мысалға Ювентус болсын, мысалға Интер, мысалға Барселона болсын, бұл жерде ешкімнің ешқандай үстемдігі болмайды. Шын футболдағыдай, қараңыздар, Интердің тағы бір шабуылы және есеп еселенді. Ильдар Кульчманов осылайша есепті 1-3-ке жеткізіп, бұл матчта жеңіске жететін тамаша мүмкіндікке болып отыр. Ал оның командасы үшін гол соққан Эдер осылайша матчта дубль авторы атанып отыр. Жаңа сөзімді жалғай кететін болсам, шындығында да командалардың барлығы бір деңгейге қойылған. Бұл жерде бір-бірінен үстемдік деген болмайды. Тек қана ойын шеберлігі әрбір киберспортшының матчтың тағдырын шешетіндігін айта кетуім керек. Увеличил свое преимущество представитель Интера, а точнее Ильдар Кульчманов. Мы видим, что сейчас немножечко изменяет тактику на прессинг представитель Петропавловска. Попытался сейчас Кирилл Иванов провести атаку, вывести Куадрадо на ударную позицию. Эдер вновь вперед идет с мячом, и против него нарушаются правила. Вот у нас небольшая остановка, и, соответственно, штрафной удар. Тут же Ильдар выбирает тактику защиты. Более всего хочется ему свое преимущество в итоге воплотить в победу. Не так много времени остается во втором тайме. И для Кирилла Иванова сейчас наступает время X. Нужно, конечно же, рисковать. Нужно больше времени проводить в атаке. Но вот с контролем мяча у Кирилла в этом поединке, честно говоря, не очень все хорошо. Довольно часто идут потери. Икарди. Здорово сейчас отработал Икарди. И опять идет перехват. Можно бить поворотом. С мячом Эдер. Хорошая передача. Нет, навес здесь безадресный, потому что там прямо на голову защитнику Ювентуса. Жоао Марио, автор второго гола сегодняшней встречи, играет на Канцело. Канцело наверняка постарается прострелить. Нет, все на коротке. И в итоге усилиями Блеза Матьюди Ювентус мяч перехватил. Но ненадолго. Вновь Жоао Марио в одиночку расправляется с обороной. Жоао Марио! Еще разок! Штанга! Прекрасный момент. Близок был Интер к тому, чтобы забить четвертый мяч. Но браво, Ювентус в обороне. Старая сеньора сыграла выше всяких похвал. Я біз матчтың қазір 67-ші минутын көріп отырмыз. Бұл уақытқа бізде қалыптасқан ой сол Ильдар Кульчманов бұл кездесу барысында айқын басымдыққа ие. Ойын шеберлігі жанынан және оның айқын айғағы міне 68-ші минутта соған тағы бір гол. Және өздеріңіз көріп отырғандай Интер командасы әрі есепте қол жеткізіп отыр. Гальярдини голдың авторы. Және өздеріңіз көріп отырғандай бұл Интердің қорған шебінде ойнайтын ойыншы. Оның өзі қазір батыл түрде шабуылға көшіп гол соғып отыруа. Бұл Ильдар Кульчмановтың тамаша шеберлігінің арқасы деп айтуға толық негіз бар. Ювентус командасы осы матчта 4-ші рет, 5-ші рет алаң ортасынан бастауға мәжбір. Және енді біз Кирилл Ивановтың командасының бұл матчта қандай да бір ұпай алу мүмкіндігінен айырылды деп айтуға толық негіз бар. Өйткені өздеріңіз көріп отырғандай 71-ші минут басталып кетті. Интер командасы әлі де болса үстемдікке, тағы да бір шабуыл оң қапталмен, бірақ бұл жолы бірден алдыға кете алған жоқ. Гальярдини арқылы қазір доп орталыққа жетпекші болған еді. Әйтсе де қараңыздар, қазір оң қанатпен шабуылдап көрген болатын, бірақ бұл жерден Интердің шығарғаны небәрі бұрыштама добы да емес екен. Жан-Луиджи Буфон атақта. Буфон қазір допты ойынға қосатын болады.
қосыпта үлгерді. Арығарай оның командластары шабулды әліп алып кете алған жоқ. Ал Интер командасы 5-ші голда соғыға жақын болған. Және бұл голда соқты да. Осымен міне берде 5. Және бұл матчтың тағдыры енді бір жол ата шешілікте байтуға толық негіз бар. Ну да, тут интрига у нас умирает. 5-1 в пользу Интера. Эдер еще один забивает мяч. Здесь довольно сложно было Буффону отражать, потому что с очень близкого расстояния был нанесен этот удар в угол. Ну и браво Эдер, браво Ильдар Кульчманов, который сегодня показал очень неплохой скилл. Вы видите, что Эдер неоднократно у нас отличался, а именно сделал хет-трик. Ну что, времени остается совсем немного. Я быстренько скажу, какие у нас команды, в каких городах. Может быть, кто-то пропустил нашу жеребьевку. Так вот, у нас Ювентус, соответственно, Ускимен, Интер, Петропавловск, Манчестер Сити достался Кустанаю, Реал Мадрид, Уральск, Челси, Кокшетау, Арсенал, Талдыкорган, Манчестер Юнайтед у нас за Актау закреплен, Севилья за Астаной. Какой опасный момент сейчас у нас случился. Надо продолжать игру. Еще есть возможность у Интера. Довольно долго разыгрывается мяч. Понятно, что Интер уже больше действует на удержание счета. Я закончу с командами. Боруссия Дортмунд путем жеребьевки была присвоена Алматы. Наполи Шымкенту. Ливерпуль достался Кызылорде. Красный клуб. Красному городу. Соответственно, ПСЖ, ПСЖ Павлодар, Бавария Мюнхен Актобе, Атлетико Мадрид Атырау, Барселона досталась Таразу и Тоттенхэм Жесказгану. У нас стандартное положение за 5 виртуальных минут до конца основного времени. Я мне матч аяқталар сонда біз стандартты жағдайды көруге де мүмкіндік алдық. Пауло Дибала қазір Ювентус үшін айып соққысын орындайтын болады. Қазір Дибаланың жанына тағы бір ойынша келіп қосылған болатын. Пьянич арқылы доп қақпаға бағытталып көрген еді. Алайда өздеріңіз көріп отырғандай Маура Икарди бастаған жігіттер бұл допты қақпаға жақындатқан да жоқ. Яғни Интер командасының шабуылы. Ал біз бұл матчтың аяқталып келе жатқан сәтін көріп отырмыз. 89-ші минут басталатын болады. Интер командасы тағы бір гол соғатын тамаша мүмкіндікке ие болған еді. Бірақ өздеріңіз көріп отырғандай Ювентус командасы тек матчтың соңына қарай өздеріне келе бастаған секілді. Және бұл жолы олар қорғаныста өте-өте сауатты ойын өткізді. Сонымен қадірмен жанкүйерлер, бұл матчтың біз қорытындысын шығарсақ та болады. 1-5 Интер командасы жеңіске жетті. Міне матч осылайша Кульчмановтың жеңісімен аяқталып отыр. Біз оны шын жүректен құттықтаймыз. Да, последние секунды нашего поединка, и уже можно поздравлять Ильдара Кульчманова с первой победой в нашем турнире. Набирает он 3 очка и, соответственно, готовится уже к следующему туру. Ну, а его оппоненты, его друзья-товарищи готовятся уже тоже к первому и второму туру. Все, на этом первая трансляция закончена. Большое спасибо, что были с нами. Следом очередной поединок.
one with all the